Ағымдағы жылы 90 айының 22-ші жұлдызында Астана қаласында Қазақстан Республикасының жылдың үздік маманы республикалық байқауы өткен болатын. Еліміз бойынша өз өңірлерінің үздік мамандары бақ сынасқан бәсекеде жерлесіміз Меркелік Мейіржан Жарқынтаев үздік деп танылып, бірінші орында қанжығасына байлады. Сюжет көрейік. Астанадағы үздік маман байқауында топ жарған Мейіржан Жарқынтаев ауылда еңбек етеді. Ол Аспарау ауылдық округі ветеринария бөлімшесінің меңгерушісі. Ел басшымыз Қасым Жомарт Кемелұлының жолдауымен әділетті Қазақстан, әділетті жаңа маман ретінде конкурс жариялауына байланысты. Сол бір ай бұрын осы конкурсқа документімді тапсырдым. Жылдың соңында жаңа осындай дәрежеге ие болдыңыз деп хабарлама беріп, 22-сі күні Астана қаласына барып, президенттік музейден жиын өтті. Сол жиында осы мені жылдық үздік маман атанып, марапаттауға ие болып келген бүгінгі күнгі жайым бар. Талай жылғы төккен термен еткен еңбек ешкетпеді. Жарыс қорытындысы бойынша Мейіржан Жақыпбекұлы Қазақстан Республикасының жылдың үздік маманы төсбелгісімен марапатталды. Осы әкелерің сендер қай уақытта болса да мақтан тұтып, өздеріңе үлгі етіңдер, көрдіңдер ма, әкелерің еңбегінің арқасында қандай осы статуға ие болды. Мейіржан бұл салада 15 жылдан бері қызмет етіп келеді. Бүгінде бір қыз, үш ұл тәрбиелеп отырған ардақты әке. Қасымжан Байкүшіков, Еркін Жасыбаев, Айқын Ақпарат, Меркі ауданынан.